Алдыңғы видеоларда айтып едім, жалақы, яғни адамның жалақысы, ол наркотик сияқты, иә. Адам бір үйреніп алады, жеңіл өмірге, дайын зарплата, ештеңкеге уайымдамайды, ай-май өзінің ақшасын алып отырады. Бірақ адам өз-өзімен шынайы, өз-өзіне шындықты көпшілігі айта алмайды. Мен осы жұмыстан шаршадым, біркелкі зарплатадан шаршадым, маған біркелкі өмір ұнамайды деп өз-өзіне айтудан қорқады. Неге? Өйткені тура сөйтіп ойлай бастай ма, одан кейін оған қорқыныш сейіледі. Мен жұмыссыз қалам, менде жалақы болмай қалады, мен аш қалам, мен өзімнің түгел шоттарымды келесі айдан бастап қалай төлеймін, кредитімді жаба алмаймын, бала шағамның оқуын төлей алмаймын дейді да, сол эмоцияға беріліп, өзінің шындығын тәрк етіп, қайтадан осы зарплатаны, тыныш өмірді ғана өзіне қалайды. Дегенмен адам мықты жақсы зарплата алса да, оған үнемі ол ақша жетпейді. Неге? Өйткені сіз өздеріңіз байқасаңыз, зарплатаны өсірсе, немесе көбірек жалақы ала беретін болсаңыз, бастасаңыз, сізде расход та көбейеді, жай киім алмай брендовый киім алғыңыз келеді, жай жерден тамақ ішпей үлкен ресторандан тамақ ішкіңіз келеді, жай жерден продукт алмай қымбатырақ дүкеннен продукт ала бересіз. Тура сол қалыпқа қайттан келесіз. Қалай ақша жетпеді? Кіші зарплатамен тура солай үлкен зарплатпен де сізге ақша жетпей жүреді. Сол үшін негізі адам зарплатқа жұмыс істемеу керек. Богатый папа, бедный папа да былай айтады. Сен ақшаға, жалақыға жұмыс істемеу керексің, керісінше ақша саған күні түні жұмыс істеу керек. Яғни бұны қалай түсінсе болады? Яғни сенде кішігірім ақша болса да, аз-аздап жинақ қойған ақша болса да, сол ақшанды өз-өзіне жұмыс ете білуің керексің. Яғни бір кәсіпке, инвестицияға салуың керексің. Мысал үшін Қазақстанда ол тек қана үй, жер болады. Бірақ үй мен жер ол ең нашар инвестицияның бірі болып саналады батыс елдерде. Неге? Өйткені үй ол тез бағасында өспейді ойлағандай. Ол жылына 5%, 10% өсу мүмкін, одан да аз өсу мүмкін. Не болмаса мүлде бағасынан құлауы мүмкін. Ең мықты инвестиция ол өз-өзіне инвестиция, өз білімінді, өзіңді дамыту, және де акция, қазіргі кезде биткоин, криптовалюта деген нәрселерге мықты инвестиция сала білу керек. Сол жағынан қаржылық сауаттылықтарыңызды аша білу керек. Жақсы іске сәт, сау саламат. Мына видеоға лайк бас қойыңыз, коммент жаз қойыңыз, сохранить ет қойыңыз, подписаться ет қойыңыз, және де жолдастарыңызға жіберуді ұмытпаңыз.